a stereo. It beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note. Қай оқу орнында оқыдыңыз және оны таңдаған себебіңіз? Енді мен 1994 жылы мектепті сәтті аяқтап, сол жылы Александр Сергеевич Пушкин атындағы Орал педагогикалық институтының студенті болып атандым. Бұл институтта таңдағаным себебі кішкентай бала кезімнен географияға сондай қызығушылығым өте жаңағы үлкен болды, зор болды. 8-ші сыныптан бастап осы облыстық кезеңдегі бүкіл олимпиадаларға қатысып жүлдегер атандым. Содан мені тереңдетіп дайындады менің мұғалімім Камиловадар Кенесарыны. Және де химияны терең солай оқытты. Оқытушым Бүргенова Сенгалина деген қазіргі таңда ауылда да осы Орал қаласының беделді химик болып табылады. Осы оқытушылар мына осы пәндерге қызығушылығымды солай қатты арттырды. Сондай сол мақсатпен сол кісілердің жолын қуайын деп сондай белгілі ұстаз болайын деп осы қоғамға өзімнің септігімді тигізейін деген сондай оймен осы институттың студенті атандым. Студент кезіңізде бос уақытыңызды қалай өткізетін едіңіз? Студенттік кезде енді бізде уақыт өте аз болатын, себебі көп уақытымыз кітапханада сабақ тапсырумен, сабаққа дайындалумен өтетін. Жаңағы кітапхананың өзінде үлкен үлкен кезектер болады, себебі оқулықтар өте аз. Бүкіл институттың жаңағы студенттері дайындалып отырады, басқа факультеттің студенттері, сондықтан кезек келгенше дейін бірталай уақыт кетеді. Одан соң әр сабақта бізде зертханалық жұмыстар өтеді, зертханалық жұмыстардың бізде жаңағы есептерді тапсырамыз. Даже кезек алып, бірінші, екінші, үшінші тардың арасында жүгіріп жүретін едік, кезек алып, кезегіміз өтіп кетпесін деп. Бір жаңағы есепті тапсыру үшін бір оқытушыдан 7 рет, 15 рет тапсыратын едік бір зертханалық сабақты. Сондықтан бұл үшін әр сабақтың зал бойы, ботаника, альбомдары бар, сол альбомдарды салатын едік. Жаңағы жануарларды, өсімдіктерді, бөліктерді, соның барлығын тапсыратын. Сондықтан оқу өте қиын болғандықтан айтарлықтай бос уақыт болған жоқ. Енді үнемі сабақта атсалысып жүрдім деген енді дұрыс болмас. Мен институттың факультетінің жаңағы белсендісі болдым. Сондықтан барлық концерттерге, квн-дарға да қатыстыратын едім. Ондай жиі түрде өтпейді, но атаулы мерекелерде солай қатысатын едім. Сондықтан квн-дарға, концерттерге белсене қатысатын едім. Содан соң жаңағы қарттар үйіне волонтер ретінде барып тұратын едім. Көмектесіп концерт қоямыз, жинаймыз. Жаңағы территорияларын, бөлмелерін жинастырып, қарияларға солай көмектесетін едім. Сонымен қатар жаңағы институттың баскетбол құрамасына кіретін едім. Сонда жаңағы товарищеские встречи дейді, сондай соревнованияларда сайыстарға қатысатын едім. Сондай солардың уақытын өтеді. Группаластарыңызбен бірге өткен қызықты оқиғаларыңыздың бірін еске түсірсеңіз. Енді группаластарымызбен күнімен түнімен бірге уақыт өткізетін едік. Дайындық кезінде, емтихан кезінде бізде ешқашан да жауап бермейді, сұрақтарды да білмейді, бермейді оқытушылар, билеттерді де бермейді. Солай өз дайындығымызбен баратын едік. Сондықтан үнемі группаластарымызбен сол есімде сақтаған бір сол қызықты оқиға 3-ші курста оқып жүргенде өсімдіктер физиологиясы пәнінің 31-ші желтоқсанға қойылған дифференциалды сынақты. Сол сынақты өткізердің алдында бәріміз үміттеніп отырдық. Біз жаңа жыл ғой, енді бізді жіберіп қоятын болар Мария Максимовна Фартушова деген оқытушы. Жоқ, ол жіберген жоқ, тиісілі уақытымен барлығын қабылдап, көп тапсырма беріп, сол сағат 7-де барлығымыз сол факультеттен шықтық. Сол шыққаннан кейін енді көңіл күйіміз төмен, бәрі жаңа жылға дайындық, бәрі үйінде отырғанбыз. Болсақ тек институттан жаңа шығып келе жатыр. Сосын балдар бізді группадағы ер балдар қарнын жуындырды сол бізді бетімізді. Содан соң біздер енді кішкене ашулы болғандықтан қалталарына уыс-уыс жаңағы карамель конфеттер сатып алған, соны бізге берді, көңілдеріңіз жаңағы көтерілсін деп сондай жақсы көңіл күймен автобустар тықтап қалған,
барлығы жаяу үйге солай қайттық. Сол оқиға мойында солай есімде сақтап қалған. Қандай оқу орнында оқыдыңыз? Мен 2001-2006 жылдары Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде радиостану география факультетінде білім алдым. Ол кез көп уақыт өтпесе де, бірақ біздің студенттік кезіміз қазіргімен салыстырғанда үлкен айырмашылыққа ие, себебі ол кезде қолжетімді интернет желісі болған жоқ. Біздер барлық ақпараттарды, сабаққа қажетті материалдарды кітаптардан ізденіп, университеттің қалалық кітапханаларда жұмыстанатынбыз. Сонымен қатар біздің университет, мен оқыған факультетте үлкен кафедралар, үлкен кітапхана қоры болатын, міне солардан дайындалып, топ болып жұмыстанатынбыз. Ол кезде бізге сабақ берген ұстаздарымыз Гүлшеке Мырзаханқызы, Серік Шбек, Гүлбақыт Жамбылқызы, Қажымұрат Мақсұтов сияқты ұлы тұлғалар біздердің білім алуымызға, тәрбиеленіп, тұлға болып қалыптасуға үлкен үлес қосты. Оларды әлі күнге атау аттарын мақтанышпен айтамыз, сыйлаймыз, құрметтейміз. Ұстаздарыңызбен бірге куә болған қызықты оқиғаларыңыз. Қызықты оқиғаларға келетін болсақ, біздер қай курс, үшінші курста ма, төртінші курста ма, біздер Самара қаласына өндірістік Сараманға бардық. Оқытушыларымыз бірге автобуспен барып орналастық. Содан кейін 10 күн бойы біздер сол Самара қаласындағы әртүрлі кәсіпорындарға саяхаттадық, экскурсия жасадық. Яғни олардың жұмыс барысымен таныстық. Мысалы бір күні азот өңдеу зауытында, келесі күні қалдықтарды өңдеу зауытында, тұрмыстық химия өнімдерін шығаратын Весна кәсіпорындарында болдық. Сонымен бірге балмұздақ жасайды. Және бізге ең бір қызықты, ең бір үлкен әсер қалдырғаны, мына қазір біздер қолданып жүрген Лада автокөлігін шығаратын Сталинград қаласында орналасқан автобас зауытына бардық. Сол жерде біздер осы машиналардың қалай жасалатынын, жалпы жасалу процесімен толықтай таныстық. Біз үшін сол күнде қызғылықты болды. Тағы бір есте қалатын бірісі, біздің кураторымыз Гүлбақыт Жамбылқызы осы Жәнібек университетінің бір оқытушысымен кездесіп, оның тобымен біздің топты, курсты таныстырып, үлкен кездесу жасап. Театрға бардық, тағы да жаңа қыдырып жүрдік. Осылардың барлығының мақсаты осы студенттердің достасуына, араласуына, университет арасындағы ынтымақтастықтың нығаюына бір себепші болған бір шара деп ойлаймын. Сол олардың бірқатарымен қазіргі уақытта да мысалы араласып, достасып жүрміз. Қазіргі уақытта университетте де солармен бірге жұмыстанып жатқан жайымыз бар. Студенттік шаққа қайта оралуға мүмкіндік берілсе, нені өзгертер едіңіз? Студенттік өмірге қайта оралуға мүмкіндік берсе, мен уақытымды тек жаңаны білуге, үйренуге арнар едім деп ойлаймын. Бос уақытты, яғни тиімді пайдаланар едім. Сабақпен қоса тағы да басқа заман ағымына сай кәсіп түрін, өнер түрін меңгеріп, тіл үйреніп, жаңа заманның талабына сай жұмыстанар едім деп ойлаймын. Және барлық студенттерге де қазіргі оқып жатырған бос уақыттарында осындай қызметтермен айналысуға кеңес беремін. Қай оқу орнында, қай жылдары білім алдыңыз? Студенттік өмір бұл жарқын бойы іспеттес. Студенттік өмірде жалпы адам өзінің жаңа қырынан тануға, жаңағы ұмтылыстармен армандарын орындауға мүмкіндік береді деп ойлаймын. Менің студенттік өмірім осы Жәнібек атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінде кәсіптік білім бакалавры бойынша аяқтадым. Одан кейін білімді толықтырып және дамыту үшін осы аталған оқу орнында магистратураны аяқтадым. Есіңізде қалған ерекше оқиғалар? Енді студенттік өмірде әртүрлі қызықты оқиғалар өте көп болады. Соның ішінде менің ойымда ерекше болып қалған оқиға ол деген жаңағы менің 2-ші курста конференцияға қатысуым. Бұл конференция жаңағы
көршілес ресей елінде саматов қаласында өткен болатын. Сондықтан мен үшін өте бір қорқыныш туғызды. Бірақ әді қорқатын іштей жоқ. Екен барынан кейін қатысқаның себебі конференциямыз жаңағы деңгейінде өтті. Және де осы конференция барысында мен әртүрлі жаңағы адамдармен танысып, және де өзіме бір үлкен тәжірибе болды деп ойлаймын. Әрі жаңағы өзге елде, жаңағы басқа қалада қыдырып, жаңағы достар таптым. Сіз қандай студент болдыңыз? Мен өзімді жан-жақты және әрі белсенді студентпін деп студент болдым деп айта аламын. Себебі осы университет қабырғасында жүргенде әртүрлі шараларға қатысып, өзімді жаңағы студенттің қайнап жатқан ортасынан табыла білдім деп ойлаймын. Себебі енді барлық шараларға белсенді түрде қатысып жүрдім. Енді тәрбие жағынан да, білім жағынан да, жаңағы тәжірибе алмасу жағынан да барлық шараларды қалдырған жоқпын. Өзіңіз білім алған оқу орныңыз туралы айтсаңыз. Мен 2012 жылы Батыс Қазақстан облысы Жаңақаланы Мачистер ауылында мектеп, Сейтқали Мендешов атындағы мектепті тәмамдап, 2012 жылы осы Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетіне оқуға түстім. Ол оқуға түскен себебім дене шынықтыру және спорт мамандықты таңдауым болды. Өзіме сол мамандық ұнады, сол мамандық лайық деп есептеп, сол мамандыққа келдім. Бұл университет жайлы оқу орнын жайлы айтатын болсақ, сол университет оқып жүріп, білім ала жүріп, көптеген жетістіктерге жеттім. Осындай маман болдым сол оқу орында оқу арқылы. Және бұл мамандық таңдау себебім өзім сүйікті спортым бокста таңдау болды. Оны одан арғай жалғастырып, жетістікке жету болды. Сол жетістіктерім арқасында осы оқу орнымен мақтана аламын. Бүгінгі жастар мен сіздің студенттік жылдарыңыздағы замандастарыңыздың арасында қандай айырмашылық бар? Қазір ұстаз болып жүрген соң, мына біздің кезіміздегі жастар мен қазіргі жастардың артықшылығы немесе кемшілігі жайлы айтатын болсақ, біздің кезіміздегі жастар спортқа қызығушылығы жоғары. Бұл кездегі біздің кезіміздегі жастардың спортқа деген көпшілігі спортпен айналысуға қызығатын, бос уақыттарын соған арнайтын. Сонысымен қызықты деп. Қазіргі және де ол кезде кішкене мүмкіншілік қазіргідей емес, кішкене төмендеу болды. Қазіргі жастарда мүмкіншілік өте жоғары деп ойлады. Қай жерге барса да, қандай не болса да, керектінің бәрі бар. Дамыған, кішкене айти дамыған. Істеймін, ізденемін деген адамға барлығы бар, мүмкіншілік ашық. Кішкене еріншек, жалқаулық бар қазіргі жастарда. Соны ұмытса, еңбектенсе, ізденсе, барлығы бар деп ойлаймын. Есіңізде қалған ерекше оқиғалар? Біздің кезімізде, студенттік кезімізде, несімен қызық деп, біздің кезіміз, біздің мен өзімнің мамандығым спорт саласы болған соң, тобымызда да балдар спортпен айналысты, әртүрлі спорт саласымен. Сонысымен қызық еді. Топ болып, группа болып, жаттығу залдарында жүрдім, сөйлеймі жаттығу залдарымен қызықты болып. Таңертеңгілік сабақ кезінде де спорт залда болатын сабағымыз. Және одан кейінгі кешкі жаттығуымыз күнделікті. Бізге сол күнделікті жаттығумен өтті, студент кезімізде айтуға болады. Және де басқа да қызықты шаралар, университет ішіндегі қоғамдық шараларға да белсене қатысып, атсалысып жүрдік. Сонысымен және айналамыздағы қоғамдық белсене атсалысатын тұлғалармен таныстық. Сонысымен қызық сәттер болды ішінен. Осы мамандықта жүретіре, осы спорт саласында жүретіре маған есімі қызықты болды. Осы спортымыздан арқамызда біздер көптеген спорттық жиындарға және спорттық жарыстарға барып, басқа қалаларды көрдік, басқа мемлекетке шығу мүмкіншілігіне ие болдық. Сол спорттың арқасында көптеген жетістіктерге жеттік, және де қалаларды басқа жерлерді көріп, елдерді танып.